Жетісу жерінде өсіп өркендеуге барлық мүмкіндіктер бар. Халық саны да жыл сайын артып келеді. Осыған сәйкес экономикамызды тұрақты дамытуға күш саламыз. Халқымызда өткенге салауат, ертеңге аманат деген аталы сөз бар. Болашағымыз жарқын болу үшін әркім өз отбасында, бала тәрбиесінде, жұмыс орнында және қоғамдық ортада жауапкершілігін арттыру керек. Құрметті жерлестер, арандатушылардың және шетелден ақпарат таратып отырған жауапсыз адамдардың сөзіне ермей, ел ішінде тұрақтылық пен тыныштық сақтауларыңызды сұраймын. Барлығымыз бірігіп, елімізді өркендетуге атсалысайық. Ел бақытты бірлікте, ынтымақты болайық, қадірлі ағайын. Назарларыңызға рахмет.